Жағымсыз болжамдарға қарамастан, Европа ресейлік газсыз қысқы маусымнан еш қиналмастан өтетін түрі бар. Үт көптеген елдердің қоймалары көгілдір отынға толды. Саясаткерлердің мәлімдеуінше газ бәріне жетеді. Дегенмен бағасы әлі де қымбат болғандықтан оны үнемдеуге шақырып отыр. Энергетикалық дағдарысқа әсіресе немістер алаңдаған еді. Өйткені бұл елде әрбір екінші үй газбен жылытылады. Алайда саясаткерлер уайымға негіз жоқ дейді. Германиядағы газ қоймалары 100%-ке толды. Бұл қыстап шығуға жетеді. Билік өкілдері көгілдір отын қоймаларын ресейдің қатысуынсыз толтырғанын ерекше атап өтті. Былтыр елге қажет газдың 55%-ын ресейден жеткізген болатын. Жалпы Евроодақ елдер арасында Германия ресейлік газға ең тәуелді болатын. Бұдан құтылу үшін Қатар, АКШ сияқты өзге елдермен келісімдер жасалып, көмір жағатын станцияларды қайта қосып, үш атом электр станциясының жұмыс мерзімін көктемге дейін ұзартты. Сондай-ақ ауа райы да өз әсерін тигізіп отыр. Биыл Европада күзде қыста жылы болатын түрі бар. Away from dependence on Russian. Бұл жағда Еуропаны энергетика саласында Ресейден тәуелділігінен құтылуы ниетін үдете түсті. Бұл соншалықты тез өтетін ешкім күтпеген еді. Еуропалықтар газ қоймаларын толығымен толтырды. Қысқы маусымды қиналмай өтетін түрі бар. Мысалға, Роттердам және өзге де аймақтарда сұйытылған газын өткізу үшін кемелер кезекте тұр. Ұсыныс сұраныстан асып кетті.